Білмеймін, осы жерде ақша сұрадым менен, Ләззат. Онысы да бермеймін оған, айттым шешеге. Ақоннан алып жүрсің. Сен міне неден? Июнь айымен де. Июнь айының есебі ол енді. Иә. Қанша еді? 18 мың. 9 мың. Сен 1000 теңгені қысқартып тұрсаң, 8 мың беремін мен сізге. Жетеу бересің дедім. Жетеу бересіз дедім. Сегізбен келіскен. Өтірік айтып жатқан. Нағым мен сені. Кім еді сен, Павел? Үсен қой. 7 мың беремін ба енді? Тоқтаса енді. Сенің өзің таза айлығың 58 мың. Таза. Сен кімнен қалай көп алып жүрсің? Кімнен? Қалай жіберді? Бижан. Бегал екеуміз бірдей ғой. А, білмеймін ғой, иә? Бірдей Бегал. А, өзі. Жоқ, қандай болды сонда? 58 мың таза, иә? А, миым шайқалып кетті ғой, шеше. Неден ауырып қалдыңыз? Öyle отравление болдым ғой. Так, 76 600 екен. 58 мың дедің, иә? Енді 600 деп бере салайық, 20. 18 дұрыс, 8 беремін дейсің, 16. Иә. Енді оны жабамыз. Одан не қалды ғой сенде? Жетеу ғой енді. Білдің ба? Біреу кеше қысқарттық қой, иә? Июль. Июльде ақшаң 70 600 екен болды. Минус 58 600 алса, 12 мың екен. Бұдан анада жетеу, бұдан 3,5 мың бересің маған, жетеді. Тағы 9 мың сен аламын. 10 мың әкеліп берші. Қайтын. Болды ма сол кезде? Болды. Қазір таба аласың ба? Қазір таба алмаймын. Онда мына ақшаны ұстап тұрамын үстінде. Кейін ана әкелесің, үстіне беремін. Сен алмақпын ба? Одан да соны түсіре салсайшы, сразу әкеліп беремін өз қолыңызға. Сразу әкеліп беремін. Енді понедельник түсіремін ғой мен, сен қаяқтан келесің? Понедельник барамын ғой, алып қалатын шығармын банкоматқа карточкамды. Барамын ғой. Сразу түсіре беріңіз, сразу бере саламын. Мынаны 10 мың беріп тұр, қойшы деп. Арада мына мына мен ерегісіп қалдым ше, алмайын да бере саламын өзім. Мен оған 7 мың ақша дедім, 7 мың ақша шықты дедім. Мақұл ма? Түсіре бер, беке, ол сіз жәке сізді алдамаймын ғой. Нем бар? Анадан 7 мың. Иә, анау анау үш мың. Кетті. Енді қосып беремін десең, өзің білесің. Мен мынадан логот жасап алдым. Иә. Мынадан 9 мың алыпсың. Мынадан 10 мың алып, 19 мың. Иә. Білесіз ба? Иә, болды. Мынаның 3 мың анаға беру керексің. Бере салайын. Ана неге ма? Ана жақтағы. Айқайлап қалай, басым жоқ қой, шеше. Арыз отырмын дейді. Айқайлайды, шеше. Жәке, мен бара берейін. Шара бойында отырмын. Болды. Түсіремін. Жазбаймыз ба? Ha? Оны ішпеңіз, керегі жоқ, ол араластырмаңыз ол. Керегі жоқ. Енді укол салдырып жүрсеңіз негіз бар. Тағы ерегісіп кетсе, Бүгін білесіз ба қанша система салдым? Қанша ол? Азында салдым. Қайтып долларға бардым, şimdi паспорты бар. Ана жаққа бардыңыз ба? Мына жақта тұрғаныңызды көрдім бірақ. Бардым ғой, сөйтіп ол қайтадан мына басына берді. Не, қан тазалайтын. Оны салдырдым. Уколымен шешіп. Кейін ертең бардым, шайба қызғанда понедельник ерте келсін десе, 9-да. Болды. Ана өткенде неге жазған атысыз ана қол қоймай жүр, айырылып түсінбеймін оны. Болды. Ана өткен 5 сene шығып қой. Иә, білемін. Тәбілге мен істеген тәбілге қол қойып. Жаман ода қонды, мен өзім істеймін тәбілді. Барса, мен істеп берген тәбіл. Болды. Сол шайман өзім істеймін деп қараса, мен істеп берген бәрі тәбіл. 3 жылдан мен тәбіл істеймін деп еді, мен істеген тәбілді шейін Қайтып өткізіп жіберген ба? жетіп қой. Істей алмайды ғой тәбіл. Бұрынғыдай істейді. Болыпты, Жәке. Түсіре беріңіз. Алысымен сразу. Бүгін түсіре алмаймын енді. Жоқ, басқа күн деймін да, басқа күн. Дайындап Иә, қояйын. дайындап қойсаңызшы, иә. Білді ғой, иә? Иә, болды, болды. Жәке. Бұндай жағдай жасамайды саған ешкім. Иә, болды. Ал үстіне 10 сом берсең бер, бермесең қой. Бірақ ол Беремін, нем бар, керек жоқ. Жәке, Нарымбетова болса айтшы. шақырайын ба? Көрсет. Айгүл жоқ па? Айгүл жоғалып кетіп қалған ау, дауысы шықпайды ғой.